Сәлеметсіздер ме? Өмір толқындар арнасының құрметті тыңдармандары, арнама қош келдіңіздер. Өмірде болған шынайы оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, арнама тіркеліп, қолдау көрсе отырыңыздар. Артымыздан ерген жалғыз қара үйреніп, адам болып кетсе, әке-шешеміздің көңіліне қарап, жағдайын жасап отырар, адал сүт емген келін тап болса екен дейміз деп бір жағынан таусыла, бір жағынан үміттене сөйлеген Сәнжан. Құдай қосқан қосағы Қосайға қарады. Қосай жасы 40-қа жақындаған, алып денелі, оңайлықпен қозғалмас, қозғалса артында із қалдырмас, ел ағасы атанып жүрген азамат. Сәнжанның уайымдап отырған жағдайы, артындағы жалғыз бауыры. Құдай тағала бұлардың әке-шешесінен бір құрсақтан 3 перзент қылып жаратқан екен. Сәнжаннан кейінгі сіңілсі Маржанда тұрмыста, 3 баланың анасы. Сәнжан биыл 36-ға келсе, сіңілсі Маржан 31-де. Екеуінен кейінгі ұзақ күттіріп барып, өмірге келген жалғыз інілері, Сағыныш биыл 21 жастан асып барады. Құрсақта 3 болса да, Сағыныш жалғыз ілікті жігіт атанып жүр. Қазақтың жазылмаған заңына сәйкес, бір туған болса да, қыз жат жұрттық болғасын, барған жеріне сіңіп кететін болғандықтан ағайынға жатпайды. Үшеуінің әкелері 60-қа жете қоймаса да, соңғы кезде ел ішінде көбейіп кеткен инсульт деген бәле жүректен ұстап құлаған болатын. Содан соң қимыл қозғалысы нашарлап қалды. Әйтеуір үйден кіріп шыққанына шүкір етеді. Бір қатар жерлерге апарып көрсеткесін, жағдайы сәлде болса жақсарған. Бірақ сол той садақадан шектеліп алысқа шықпайды. Сағынышта жалғыз болғанымен көп еркелікке жоқ. Кәсіптік колледж дипломы болса да, көке, шаныс таныс жоқ болса да, жұмыс жоқ деп жатып алмады. Айлығы аз болса да, күзет мекемесінде жұмыс жасап жүріп, ресейлік нөмірлі шатар ВАЗ 2114 сатып алған. Бос кезде сонымен такси жасайды. Еркек деген аты бар, оның үстіне бойдақ, қалай тиын тебелсі жүрсін. Әкесінің ен домына да біраз қаражат кетті. Солардың да қарызын жауып, тырбынып тірлік істеп жүр. Әкесінің арманы, көзім тірісінде осының үйленіп, үй болғанын көрсем, немере көрем бе жоқ па? Ол енді Құдайдың бұйыртқаны болар деп жиі күрсінеді. Сол әке күрсініп, жерге қараған сайын, 2 қыздың жанарлары суланып, күрсіністері көбейеді. Себеп сол қаржының тапшылығы. Бұлай тартса бұлай жетпейтін, миллиондаған адамдардың басында бар проблема. 2 қыздың отбасы да пақ дейтіндей емес, ортан қолдау отбасылар. Солай өмір өте берер меді, кім білсін. Бір күні Сағыныш біреудің су жаңа шетелдік көлігін сызып алмағанда. Анау айтқандай қатты соғылып, майысқан түкте жоқ. Дүкен алдында кейін беріп шығып кетем дегенде, әлгі көліктің есігін жырып кетті. Енді сол көлікті толықтай бояп сырлап бересің деп, иесі қадалып қасарысып отырып алды. Сағыныштың екінші апасы, Маржанның кеуі Талғат, коммуналдық мекеменің көлік жүргізушісі. Еті тірі, 10 саусағынан өнер тамған пысық жігіт. Талғат заңға жеткізбей, бәрінің тігісін жатқазып, арзандау бояп беретін шебер тауып, реттеп берді. Әрине, азды көпті қаржы қажет етті. Дос жарандарынан жинап қарызданып, 2 жездесі қосып, ол шаруада бітіп кетті. Әрине, бұның бәрі әкелерінің құлағына жеткен жоқ. Сағыныш әрең дегенде өзінің шытырын сатып, жұрттың қарызын қайтарды. Әкесінің ем домына жаратты. Қуырдақтың көкесі түйе сойғанда болады деген, қызықтың көкесі Сағыныш үшін де, апа жезелер үшін де енді басталды. Сағыныш ортанша апасы Маржанға, кешкісін Сәнжан апаның үйіне келіңіздерші, тығыз шаруа болып тұр, деп жүрегін ұшырды.
Екі әпке, екі бажа кешкі 6-да Сәнжанның үйінде үймелеп отырды. Әңгімені неден бастарын білмей, біресе жоғары, біресе төмен қарап, қипақтап отырған балдызына: "Бұтыңның арасын бүгін көргендей болып, неғып төмен қарап отырсың? Әншейінде ойнақтаған ботадай төбемізді тесердей болып отыратын едің. Айтсайшы енді не болды? Адам өлтіріп келген болсаң да айт енді. Мына апаң жын қағып кетер. Әй, сволш, көтер басыңды. Еркексің ғой, айт, не болды?" деп Қосай жездесі бұрқ ете түсті. Қасында отырғандардың бәрінің тілегі сол болып, назары бұған ауып отырғаны сезген сайын, сағыныштың өңі құбылып, бір бозарып, бір қызарды. Шегінерге жер қалмағасын: "Не ғой, мен Корея ма, жоқ басқа ма, шетелдің біріне кететін шығармын. Сөйтпесем болмас", деп өзіп жыла ыңылдады. "Не, кетейім дей ме?" деп бірінші Сәнжан айғайлап жіберсе, ізінше Маржан: "Не дейді? Шыраға тие-ау, кетемі несі? Мынаны жын қаққан ба? Сау ма өзі?" деп шала бөлінді. "Қоя тұрыңдаршы", деп тоқтатқан Қосай: "Сен бала асықпай, аптықпай, қорықпай айтсайшы, не болды? Неге кетесің? Ана әке шешеңді кімге тастайсың? Жалғыз бала деп жаны қалмай отырған мына әпкелеріңе не айтасың? Жалпы шетел дегенді қайдан таптың? Кімнен қашып бара жатсың? Айт, елміз ғой, бір ретін табармыз", деп сұрап, бәрін тым-тырыс қалып, өлі тынышты орнатты. Басын көтеріп, жан-жағына қараған сағыныш: "Жүріп жүрген қызым екі қабат болып қалды. Сол, үйленейін десем, ақша жоқ екенін білесіңдер. Ана отыр, үйленбесең асылып өлем, масқара болар жайым жоқ" деп. Не істерімді білмей, мен жүрмін. Қыздың шешесі естісе, сотқа беретіні сөзсіз. Алып қашып кетіп, некемізді қидырып, қосылып, тойды кейінге қалдыруға әкем тошына көнбейді. Үйленгеніңді көріп кетем деп жүрген адам, жалғыз баласына той бере алмаса, күйіктен өлетін шығар. Білмеймін, басым қатып кетті", деп төмен қарап, басы салбырап отыр. Екі апасы екі жақтан: "Бұрын неге ойланбадың? Ол не қылған қыз? Үйленбей тұрып төсекке жатқан. Бала нақ сенен бе?" деп жағадан алып бастап еді. Қосай тағы да тоқтатты: "Жә болды, болары бопты. Енді ұрыс, не ұрыспа не, бәрі кеш. Енді осы жағдайдан аман есен, абыроймен шығу жағын қарастырайық. Жеме-жемге келгенде, осында отырған адамдар бір-бірімізге бөтен емеспіз. Бұл баланың ақылдасар басқа кімі бар? Ұрысып миын ашытқаннан ештеңе ұтпаймыз. Бала шала-пулап сірген екен. Енді соны сабырмен, ақылмен шешейік. Бұйырған тойды жейік", деп ортаға ой тастады. Күйеуінің жаста болса, орынсыз сөйлемейтінін білетін Сәнжан, қабағын керіп, Маржанның назарын өзіне аударды да, әлсіз бас шайқады. Көп жағдайда Сәнжанға сеніп үйренген Маржан тілін тістеп, үнсіз отырып қалды. Талғат: "Болды бажа, сен я дегенде, мен жоқ демесім белгілі. Баста, мен қасыңнан табылам", деп қоштап жіберді. "Олай болатын болса, мына хабарды әке шешеге жеткізейік. Солайда солай болып қалды. Бала үйленем деп отыр. Мәселін қайтармайық. Жастар ғой, жастықпен білмей қалған шығар. Енді не істейміз? Бала нақ өзінен, балаң сөйдеп отырғанда немерден қашамыз ба?" деп түсіндірейік. "Сен бала, махаббатыңды ертең Талғаттың үйіне жеткіз. Сендер ертеңге отырыспақ жасауға дайындалыңдар. Тап соған жететін қаржыларың бар шығар. Соңынан келген қуғыншыға берер мата жаулық пен Сақина сырға екеуінің де сандықтарынан табылады. Мына Талғат бажамның асабалығы бар,
Кез келген отырыспақты тойдан артық қылмаса, кем қылмайды. Тіпті келген қуғыншыларың бізде келін болып қалайықшы деп тұрмасын. Бұл бажа жыланның тілін білетін бажа, деп кеңкілдей күліп алды да. Ал сен бала саспа, бәрі жақсы болады бұйырса. Ақша қаржы деп баса ауыртпа. Кедей болса да, көкірегімен аспан тіреп тұрған жезелерің барда, сен саспа. Жанарыңды жасытпаспыз, бір жолын табармыз, деп орнынан тұрып барып, сағынышты тұрғызып құшақтап. Талабың оң болсын, құсың құтты болсын, деді. Талғат жезесі де құшақтап құттықтады. Сәнжан да, Маржан да, осы қуанышты күткенімізге қанша жыл болды. Сонда да бұлай аяқ асты болады деп кім ойлаған? Деп жылап жүріп құшақтады. Содан бесеуі қайын жұртқа, үлкен үйге сағыныштың әке шешесін құттықтауға кетті. Қыздар мен күйеу балаларының апақ-сапақта шұбырып жетіп келгенінен сасып қалған сұлуша жана. Құдай өзің сақтай көр. Алла амандықтан айырмағай. Не болып қалды жасаған-ау? Тыныштық па? Деп үрей шақырып жатқанда, бірінші болып Сәнжан құшақтай алды. Сүйінші, мама, сүйінші. Біреуің екеу болып жатыр. Сағыныш үйленгелі жатыр. Құтты болсын, мама. Ұзағынан сүйіндірсін. Деп ауыз жинап үлгерген жоқ. Ар жағынан қалт-құлт етіп, әкесі де көрінді. Маржан жылдан басып, әкесін құшақтап. Пап, құтты болсын. Балаң үйленгелі жатыр. Ертең бұйырса әкеледі. Той, папа, той болады үйлеріңде. Деп қуанышын жеткізіп тастады. Бәрі кезек-кезек құттықтап, құшақтасып, мәре-сәре болды. Сол арада Сәнжан мен Маржан зыр-зыр жүгіріп, кең дастархан жайып тастады. Өзара кеңес басталды. Әлі де болса, сенер-сенбесін білмей жүрген аналары, он отырып, он тұрды. Құдай-ау, енді қайттық. Той жақсы-ау, ақша қайда, кен құдай. Жұртқа не береміз? Деп не күлерін, не жыларында білмей сасқалақтап отыр. Жарайды, болды. Келген келінді апарып тастамаспыз. Ағайын бар, тума бар деген. Ел ішінде отырмыз ғой. Табылар, уайымдай берме. Ана Бейсен ініңді шақыр. Мен Жамбыл мен Тұрсынды шақырайын. Тұрсын сөздің мәйегін білер адам ғой. Ол алдынан өте барған құдадан беті қайтпаған адам. Ертең келін келген бойда құдалардың алдынан өтіге солар барар. Деп риза күйімен жағаса жайлауда отыр. Көптен бері арықтап, бозамық тартқан бетіне қан жүгіргені осы. Осы сәтте Қосай: Аға, апа, алаңдамаңыздар. Той ақшасын біз тауып береміз. Қарыз қылмаймыз. Бұл той бәрімізге ортақ той. Аға, есіңізде ме? Мен Сәнжанды алып қашқанда, мен де қаржыдан қысыл таяң едім ғой. Сол кезде сіз маған ақша, дүние мүлік керек емес. Қыздарым жыламай, күліп жүрсе болды, деп батаңызды беріп жібергенсіз. Кейін сол әңгімені Маржан қашып кеткенде де естігенбіз. Енді сол ойлап отырмын. Екеуінің жалғыз сүйір інісінің тойын атқарып берсек, келіншектеріміз күлмесе де аршиып жүретін шығар, деп барлығын ду күлдірді. Иә, сабақты ине сәтімен дегендей, бітер істің басына, жақсы келіп қасына, бұл тойда ел қатарлы дүрілдеп өтті. Осы тойды өткізу үшін Қосай астындағы қымбат көлігін арзандау көлікке ауыстырып, үстіндегі ақшаны тойға жаратса, Талғат барлық ұйымдастыру шараларын атқарып дүрілдетіп жүргізіп бергенімен қоймай, Каспийден 300 мың алып бергенді. Той соңында ауыл ақсақалдары екі кеуді арнайы атап отырып, жастарға өнеге болсын деп, жақсы жезе әкеңдей деген осындайда айтылатынын түсіндірді. Арғы бергі тарихта балдызарының үй болып кетуіне үлкен үлес қосқан қазақ көп болғаны ақиқат. Ал арандатушы аздырушылардың жолдан қосқан
әкеңнің жақындығы жездедей деген мысқыл сөз. Жалпы қазақ еркегін кемсіту үшін айтылғандығын айтты. Шындығында да өз әкеңді жезе қылып елестету, ол бір нағыз азғындық қой, деп автор әңгімесін аяқтайды. Құрметті тыңдарман, әңгіме соңында пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау саламатта болайық.